Сәлеметсіңдер ме балалар? 4-ші сынып қазақ тілі пәні 71-ші сабақ атау септік. Осы уақытқа дейін балалар қазақ тілінде 7 септік бар екендігін айттық, иә? Атау, ілік, барыс, табыс, жатыс, шығыс, көмектес септік. Соның ішінде бүгінгі өтетініміз атау септік. 31-ші жаттығу мәтінді оқы. Қар көшкіні дегеніміз қардың тау беткейінен төмен қарай жылдам жылжуы. Қазақстанның таулы аудандарының көпшілігінде қар көшкіні болып тұрады. Ол негізінен қардың түсуі мен күннің жылуына байланысты. Қар көшкіні болатын ең қауіпті кезең қараша мен сәуір айлары. Ал биік тауда қазан, мамыр айлары. Тауда болған кез келген адам қыс ішіндегі тауда болатын қауіптерді, олардан сақтану шараларын білуге міндетті. Шешім табуға бағытталған сұрақтарды тауып жаз. Бірінші, қар көшкіні дегеніміз не? Қар көшкіні дегеніміз қардың тау беткейінен төмен қарай жылдам жылжуы. Қыс мезгілінде тауға шықсаң, нені білуің керек? Тауға шыққан адам одан келетін қауіптерді және сақтану шараларын білуге міндетті, иә балалар? Қар көшкіні болатын ең қауіпті кезең қай кез? Қар көшкіні болатын ең қауіпті кезең қараша, сәуір айлары, ал биік таулар үшін қазан, мамыр айлары. Қар көшкіні болған жағдайда не істеу керек? Қар көшкіні болған жағдайда сақтану шараларын қолға алу керек. Көшкін басылғанша қауіпсіз жер табу керек. Сен альпинист болсаң, тауға өзіңмен бірге қандай құралдар алар едің? Егерде мен альпинист болсам, арқан, қысқыш, ілгек, дәрі қобдишасы, арнайы қарға мінуге арналған құралдар жинағын алар едім. Мәтіндегі алғашқы сөйлемді көшіріп жазып, бастауыш пен баяндауыштың астын сыз. Мәтіндегі алғашқы сөйлем қар көшкіні дегеніміз қардың тау беткейінен төмен қарай жылдам жылжуы. Бұл жерде бастауыш қар көшкіні, не қар көшкіні. Ал баяндауыш не істеуі, жылжуы. Көшкіні дегеніміз ол бастауыш атау септігінде тұр. Олай болса балалар, атау септігіне толығырақ тоқталайық. Ережені мұқият тыңдап, есімізде сақтап алайық. Атау септігі кім, не, кімдер, нелер деген сұрақтарға жауап береді. Атау септігіндегі сөздер сөйлемде негізінен бастауыш болады. 32-ші жаттығу өлеңді көшіріп жаз. Сең. Өзен тұр сілкінді, көкше мұз жыртылды. Демде арна кеңейді, қозғалды сеңенді. Сансыз мұз аралы қағысып барады, қайыру бермеген тағдай сең деген. Өлеңнің авторы Қастек Баянбай. Атау септігіндегі зат есімдерді тауып, олар сөйлемде қандай мүше болып тұрғандарын айт. Өзен, мұз, арна, сең деген сөздер не деген сұраққа жауап беріп, атау септігінде бола алады. Яғни, атау септіктері сөйлемде бастауыш қызметін атқарып тұр. Сең қозғалғанда қандай қауіп-қатер болады? Ондай жағдайда не істейсің? Сең қозғалғанда қауіпсіздік шараларын сақтап, қауіпсіз жерге шығу керек. 33-ші жаттығу төмендегі сөздер бастауыш болатындай етіп, әрқайсысымен сөйлем құрап жаз. Қазақстан, тау, көшкін, өзен, сең сөздері берілген екен. Олай болса, Қазақстан тұғырлы мемлекет, тау жануарлар мен аңдардың мекені. Көшкін күн жылығанда болып тұрады. Өзен көлдер табиғаттың көркі. Күн жылығанда су арналарында сең қозғалады. Осылай сөйлем құрасақ болады. Жазған сөйлемдеріңде бұл сөздер қай септікте тұр? Бұл сөздер атау септікте тұр. Не деген сұраққа жауап беріп тұр. 34-ші жаттығу дос, әке сөздері сөйлемде бастауыш болатындай екі сөйлем құрап жаз. Сызбаны пайдаланып, ойыңды дәлелдей білуге үйрен. Дос қиындықта көмектеседі. Әке, асқар тауым. Әке,
Дос сөздері атау септігіндегі сөздер. Өйткені олар кім деген сұраққа жауап беріп, сөйлемде бастауыш болып тұр. 35-ші жаттығу шығармашылық үзіліс. Көбелектерді өз гүліне қондыр ойыны. Ұшып жүрген көбелектердің қанатында септіктердің сұрақтары жазылған, ал гүлдердің гүлшелерінде септік атаулары жазылған. Септіктердің сұрағына сәйкес көбелектерді өз гүліне септігіне қондыр дейді. Олай болса, балалар, осы кесте бізге көмекке келеді. Көбелектер мен гүлдерді осы септік сұрақтары мен атауларына қарай сәйкестендіреміз. Атау септігінің сұрақтары кім, не, ілік септік, кімнің, ненің, бар септігінің сұрақтары кімге, неге, табыс септігінің сұрақтары кімді, нені, жатыс септігінің сұрақтары кімде, неде, шығыс септігінің сұрақтары кімнен, неден, көмектес септігінің сұрақтары кіммен, немен. Балалар осы 7 септікті сұрақтарын және жалғаулармен қосып жаттап алыңдар. Ал балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сендерге барлық тапсырмалар түсінікті болды деген ойдамын. Балалар, егерде каналға тіркелмеген болсаңдар, осы видеоның төменгі жағындағы подписаться батырмасын басып, каналға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңдар. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.